Қазіргі тұрған жеріміз Дедгор шатқалы дейді. Менің артымдағы тұрған бұл 1121 жылы осыларда болған шайқасқа арнап Грузияның орнатқан үлкен комплексі. Бүгін міне адам өте көп жиналды. Жыл сайын бұлар осы оқиғаны тойлап отырады екен. Бірақ әлі республикалық деңгейдегі той емес. Сондықтан бүгін міне дүйсенбі күні өтіп отыр. Жұмыс күні болса да, қаншама қаптаған адам. Дидгораба мерекесіне арналған салтанатты шараға Грузияның сол кездегі премьер-министрі Мамука Бахтадзенің